Құрметті жамағат, Алла Тағала Құран-ы Кәрімінде мүминдер, мұсылмандар бір-бірлерімен бауыр дейді. Біздің елімізде басқа әлемдік діндер лидерлері жиналып, бірлік ынтымақты үгіттеп жатқан кезде, бір мешітте, бір құбылаға бұрылып, бір намазды бір имамға ұйып оқып жатқан жамағат, әлбетте бірлік ынтымақта болуымыз керек. Бауырмашылдық сезім бәрімізде болуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: "Момын кісі, ол сондай бір кісі, басқа бір момындар, мұсылмандар оның тілінен, қолынан зиян көрмеу керек" дейді. Егер басқа бір бауырымызға пайдамызды тигізе алмасақ та, зиянымыз тимеу керек. Алла Тағала бізге еліміздің бірлік ынтымағына еңбек етіп, өзінің үлесін қосатын азаматтардан болуымызды бәрімізге нәсіп етсін. Білгендерімізден ықылас пен ғамал жасайтын құлдарынан етсін. Әлі инна ахсанал калами ва аблаған низам каламуллахил маликил азизил аллам كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون